Мемлекет басшысының жарлығы бойынша Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң қабылданды. Бүгінде өңір тұрғындарынан банкрот деп тануға 1600 өтініш қабылданған. Тілшіміз тарқатады. Мемлекет басшысының жарлығы аясында шыққан заң өңірімізде 3-ші наурыздан бастап іске асуда. Ол негізі 3 түрлі соттан тыс банкроттық, сот банкроттық және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімдерін қамтиды. Заң аясында борышкер өзі өтініш беруі тиіс. Несие беруші рәсімдерді қолдануға құқық берілмеген. Қарызы көп 6 ай ішінде атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар үшін және 5 жылдан астам уақыт берешегі өтелмеген тұрғындар үшін ерекше жағдайлар қарастырылған. Соттан тыс банкроттық рәсім электронды үкімет веб-порталында қабылданады. Заң болып қабылданған кейін ешқандай да акция болып табылмайды, жаңағы бір айлық, екі айлық, үш айлық, бұл өмір бақи болатын заң. Сондықтан азаматтар кез келген уақытта жаңағы өзінің қаржылық жағдайы аталған заңның талаптарына сай келген жағдайда, егер де ары қарай өзінің кредиторларының алдында жаңағы борышты реттеу рәсімін өтіп заңға жүгіне алады. Бүгінде облыс тұрғындарынан қарыздарын кешіруге 1600 өтініш келіп түскен, 1100-ден аса өтініш кері қайтарылған, ал 300-ден аса артығын банкрот деп табу жайлы шешім қабылданды. Ал банкроттыққа жатпайды деген шешім қабылданған азаматтар өтініштерін 3 айдан кейін қайта жібере алады. Құжат заң бойынша жазылған, ол жаңағы кредиторлар алдындағы борышты реттеу құжаты болу керек. Ол жаңағы сіз кредиторыңызға барып хат жазу керексіз. Мен осындай заем бойынша, осындай қарызым бойынша бүгінгі таңда банкроттық рәсіміне жүктелгелі жатырмын. Менің қаржылық жағдайым бүгінгі таңда өте ауыр болып тұр. Сіз менің осы кредитім бойынша, несием бойынша сіз маған жеңілдетіп график істеп беріңіз деген хат болу керек. Және ол хатқа банагі банктің немесе жаңағы микроқаржылық ұйымның қарсылығы болу керек. Банкроттығы дәлелденіп, несиесі кешірілген тұрғындарға белгілі бір шектеулер қойылады. Олар 5 жылға дейін несие ала алмайды. Сонымен қатар 7 жылдан кейін ғана банкроттыққа қайта жүгіну құқығына ие болады. Үшінші талап 3 жыл қаржылық жағдайына мониторинг жүргізілетін болады. Аружан Тобекова, Елжан Магзумов, Семей телеарнасы.